Нету? У нас есть свои сын, все свои. А кто сказал-то? Бұл кейу ана мейірімсіз анаға барақ берген, жасырып жүрген үй қожайыны. Полиция қызметкерлерімен тексере келе баласын бейсауыт жүруге мәжбүрлейтін ананың жалдап тұратын бөлмесіне тап болдық. Екінші сыныпта оқитын ұл баланың ұстаздары, қолайсыз отбасылар қоныс орнын жиі ауыстыратынын айтады. Мұғалімдері соңғы рет келгенде баланың даладағы дәретхананың үстінде түнегенін көріпті. Содан кейін арнайы орталыққа өткізуге мәжбүр болған. Айтуларынша баланың әкесі жоқ, ал анасы сұрау сұрап ішімдікке салынған. Қызықсың сен. Алмас, мен алып кетмес болдым. Алмас, бәрі нормально. Мен уже и так мен. Алатау ауданының әкімшілігінде жиналыс өткен кезде біз баланы алу туралы шешім акт жасаған болғанбыз. Сол кезден бастап анасы баласына келіп кездесіп сөйлеспеген. 2 қарашада баланы алғанбыз. Әкесі жоқ, жалғыз басты ана боп саналады. Үйден үйге көшіп, тұрғылықты мекенін ауыстыратын 8 сыныпта оқитын Саматтың ата-анасы да ішімдікке салынғандар. Мұны Алатау ауданына қарасты жергілікті полиция басқармасының ювеналды полиция бөлімінің мамандары айтты. Бала 2 айдан аса кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығында тәрбиеленуде. Ол бұған дейін аталған орталықта бірнеше рет болған. Енді баласын қайтадан бауырына басайын десе, ешкімнің жеке басын куәландыратын құжаты жоқ. Ал сотқа істі жолдау үшін құжат қажет, сондықтан атана құқығынан айыру үшін комиссияға беру мүмкін болмай отыр. Баланың өзі негізінде айтатын болсақ, ол өте тәртібі өте жақсы бала, мектепте жақсы оқиды. Жанандай барлық мектеп мұғалімдері барлықтар біледі, ол жақсы бала екен. Бұл айтатын болсақ, баланың өзіне обал, яғни бұндай отбасылар біздің осы аудан бойынша біраз осындай негізінде ата-аналар балаларын қарамаса ата-аналар осындай ата-аналар жауапсыз болып келеді қазіргі таңда. Қазіргі кезде еліміздің аумағында республикалық жасөспірім іс шарасы жүруде. Қараусыз жүрген балаларды анықтап, бақылаудағы сәтсіз отбасыларын тексеру, көше кезген балаларды ұстау жұмыстары белең алуда. Бір ғана Алматы қаласының Алатау ауданында 80 шақты отбасы арнайы тексеріліп отырады. Аудан мамандары алдағы уақытта олардың жиі қоныс аударуына байланысты тұрғылықты мекенжайларын тексеріп шығу қажет дейді. Әнуарбек Жәлел, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.